Кешар, ахтекеле эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Риат Шони, және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Ауылдың әлеуетін арттырып, ағайынды жұмыспен қамтуға жет. Аймақ басшысы Құмар Ақсақалов жұмыс сапарымен Мамлют ауданына барып, үш бірдей селолық округ тұрғындардың тұрмысымен танысты. Бүкіл әлемдік универсиаданың чемпионы Айдар Қазов туған өлкесіне оралды. Бүгін Зілтеміршінді облыс әкімі Құмар Ақсақалов жеңісімен құттықтап, 1 миллион теңге сыйақы табыстады. Жаңалық жаршысы болу оңай ма? Бүгін тілші мамандығының қырсырын форма киген тәртіп сақшылары байқап көрді. Заманауи және әдемі қала. Бұндай талапқа солтүстік Қазақстан облысының орталығы Сайба және Петропавлдың сырт келбетін қалай өзгерту қажет. Осы және өзге де сұрақтар бүгін қала құрылысы кеңесінде талқыланды. Бүгінде экономика өсіп, өңірде облыс орталықта өзгеруде. Петропавлды абаттандыруға үлкен көңіл бөлініп, қомақты қаражат құйылуда. Биыл облыс орталығына өткен жылмен салыстырғанда бюджеттен үш есеге көп қаржы үлестірілді. Қазынадағы ақшаның қай бағытта жұмсалғандығын шаһар басшысы Марат Тасмағамбетов баяндады. 2017 году биыл 11 көп қабатты тұрғын үй қолданысқа беріледі. Жалпы аумағы 83,2 мың шаршы метр. Жас Өркен шағын ауданда ірі спорттық және әлеуметтік тұрмыстық нысандардың құрылысы басталды. Бұл теннис корты және оқушылар сарайы. Бүгінде 80 аулада аумағы 72,3 мың шаршы метр жерде аулашылық жолдар жөнделді. Сіздің тапсырмаңыз бойынша Береке шағын ауданда 6 көшені кеңейту бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленді. Петропавлдың сырт келбеті қала құрылысы кеңесінің көктемде өткен отырысында талқыланған. Жарты жыл ішінде ауқымды жұмыс атқарылды. Қос көпір қайта жаңғыртудан өтіп жатыр. Тағы 18 көше жөнделуде. 8-іне жаңа асфальт төселді. Бірақ сапасы сын көтереді ме? Біздің аулада төселген асфальттың жай күйін тексеру менің міндетіме кірді. Бірақ оның сапасы нашар болып шықты. Атқаратын жұмыс әлі шаш етектен. Қаланың ішкі көрінісі кәсіпкерлердің мойнына артылған. Бүгінгі кездесуге осы бизнесмендер де қатысуда. Осы салаға тиесілі көптеген нысандардың қасбеті жылдар бойы жөндеу көрмеген. Дизайны да көңілден шықпайды. Десятилетиями время проходит. Ничего не меняется. Ондаған жылдар өтті. Ештеңе өзгерген жоқ. Әбден тоз біткен материалдар үйлердің, дүңгіршектердің, сауда орталықтар мен мейрамханалардың қасбетінде әлі күнге дейін тұр. Бұлай болмауы қажет. Ескіден арылып жаңашылдыққа ұмтылу керек дейді Құмар Ақсақалов. Петропавлдың сәулеті уақыттың барлық талабына жауап беруі қажет. Сәнді көрнекі жарнама ғимараттардың көмескі жарығы мен базарларда өзгеше болуы керек. Айта кету қажет, соңғылардың саны облыс орталығында нормадан 9 есе көп екен. Пошел по нескольким базарам. Чего там не творится? 90-е годы, жизнь застыла. Бұл базарларға бардым, көрдім. Құдды бір 90-шы жылдар секілді. Базар иелерінің қолында қанша мақша бар. Қалыпқа келтіруге болады ғой. Сонымен қатар аймақ басшысы жер инспекциясына талапқа сай емес орналасқан кәсіпкерлік нысандардың мәселесін шешуді міндеттеді. Бүгінде 9 бірдей учаске мемлекетке қайтарылыпты. Қазіргі таңда теміржол вокзалында эскалаторларды орнату жайы талқылануда. Бұл сұрақ Құмар Ақсақаловтың жеке бақылауында. Риат Шони, Жансұлу Тастемірова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Жерлесіміз ауыр атлетикадан халықаралық дәрежедегі спорт шебері Айдар Қазов Қытайда өткен 29-шы бүкіләлемдік жазғы универсиададан алтынмен оралды. Жылқа көтеруден 145 келіні серпе көтеруден 186 келі зілтемірді көтеріп, бірінші орыннан көрінді. Осылайша байрақты бәсекеге қатысқан 140 елдің спортшысын артқа тастады. Бүгін чемпионды қабылдап, жеңісімен құттықтаған облыс әкімі Айдар Қазовқа 1 миллион теңге сыйақы табыстады. Тайбэйдегі 29-шы дүниежүзілік универсиада ойындары Қазақстан құрамасы үшін сәтті өтті. Дүбірлі додада үш бірдей солтүстік қазақстандық спортшы ұлттық құрама сапында ел намысын қорғады. Қазақстанның қоржынына салынған үш алтынның бірін ауыр атлетикадан халықаралық дәрежедегі спорт шебері Айдар Қазов еншіледі. Туған жеріне енді оралған чемпионды облыс әкімі Құмар Ақсақалов қабылдап, жерлестерінің үмітін ақтаған үшін алғысын білдірді. Честь нашей области. Солтүстік Қазақстаннан барған жеңіл атлет Екатерина Эктова жарақат алуына байланысты жоғары нәтиже көрсете алмады. Михаил Литвинов болса үздік ондыққа енді. Ал Айдардың алған алтынның орны ерекше. Бұл спортшыны қолдаған теріскерліктердің ғана емес, күллі Қазақстанның қуанышы. Ол кейінгі өсіп келе жатқан жас спортшыларға үлгі, біз үшін мақтаныш. Кейін өңір жетекшісі Қытайдағы универсиададан алтын тағынып келген зілтеміршіге құрмет грамотасымен бірге 1 миллион теңге ақшалай сыйақы табыстады. Марапаттан спортшының жаттықтырушысы Эрик Әлібаев та құр қалған жоқ. Бапкерге алғыс хатпен 500 мың теңге табысталды.
Ауыр атлет Айдар Қазов универсиадада бірінші шыққаннан ақ 77 келіні бағындыр. Қоссайыста жылқа көтеру бойынша үздік үштікке енді. Бұл кезеңде жерлес спортшы 145 келіні еңсерсе, Канада атлеті 147 келі, Ресей спортшысы 150 келі зілтемірді көтеріп айтарлықтай қауіп төндірген. Ал серпе көтеруде Айдар бірінші мүмкіндіктен 175 келіні оңай көтерді. Бұл көрсеткіш жүлденің ауылы алыс еместігін анықтап берді. Екінші мүмкіндікте Канада мен Ресей спортшылары бағындыра алмаған. Ауыр салмақты бойынан оңай асырып, нақты алтынға қол жеткізді. Первый подход 175. Кейін үшінші, екінші орынға ілігіп тұрғаным анық болды. Маған одан кейінгі екінші мүмкіндік маңызды болды. Себебі бұдан мүдірсем үшінші рет көтеру көтермеуім екіталай болды. Күш таусылады ғой. Сондықтан екінші ретте бірден 186 келіге тапсырыс бердім де соңғы шығып күшімді сынадым. Бұл менің алтын алуыма себеп болды. Жиында Петропавлда жаттығып жүрген жас зілтеміршілер Айдардың жеңісіне мақтанатындарын айтса, ардагер спортшылар чемпионға ақ тілектерін жаудырды. Айдар үшін алда тағы бір үлкен сын тұр. 22 жастағы чемпион қарашада ақшта өтетін әлем чемпионатына аттанғалы отыр. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Бүкіл әлемдік универсиада чемпионын Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде де құттықтады. Мұнда Айдар Қазов студенттермен кездесті. Зілтеміршіні үлкен жетістігімен университет ректорының міндетін атқарушы Айдос Мұқатаев құттықтады. Ол спортшыға ақшта өтетін әлем чемпионатында ел намысын абыроймен қорғауды тілеп, Айдармен бапкеріне ақшалай сертификат табыс етті. Ал ауыр атлет өз кезегінде жылы лебіздер үшін алғысын білдіріп, студенттерді спортпен айналысуға шақырды. Аудан тұрғындарын жұмыспен қамтып, ауыл аймақтардың экономикасын көтеру. Осындай тапсырманы аймақ басшысы Құмар Ақсақалов Мамлют ауданы мен селолық округтердің әкімдеріне міндеттеді. Өңір жетекшісі олардың атқарған жұмыстарына көңілі толмайтынын жеткізіп, теріскейліктердің жағдайын жасау бойынша мардымды істендіру қажеттігін айтты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл Дубровинский селолық округы. Мұнда ат басын бұрған өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов тұрғындармен және жергілікті атқарушы орган өкілдерімен бірге ауылдағы тұрмыстың жақсаруымен экономика өсім жайлы талқыламақ. Экономика страны. Бүгінде ел экономикасы өсуде, өңірімізде дамып келеді. Мемлекет ауыл шаруашылығына қыруар қаржы бөліп жатыр. Сол себепті ауылдарда бір орында тұрмай даму керек. Бүгінгі жиында мен аграрийлер мен тұрғындардың пікірін естігім келеді. Қандай жұмыстар атқарылды, жоспарлар қандай? Галина Швецова аталған округтың әкімі қызметіне биылғы тамыз айында тағайындалыпты. Әдеттегідей ол ауыл азаматтарын еңбекпен қамту, кәсіпкерлердің әлеуметтік жауапкершілігі туралы баяндады. Бірақ тек жетістіктер ғана тізілген баяндама аймақ жетекшісінің көңілінен шықпады. Я хотел бы на этой встрече. Мен бұл кездесуде халықтың табысы жайында білгім келеді. Былтыр олардың жалақысы қанша болды, биыл қанша, және еңбекақыны арттыру бағытында қандай жұмыстар жоспарланған? Мені осы мәселе алаңдатады. Мұнда иесіз қалған жер жоқ. Дегенмен де жеке қосалқы шаруашылықта ірі қараның саны азайған. Галина Швецованың айтуынша, округте жайылымдық жерлермен малға жем азық жетіспейді. Адамдардың алатын пайыз. Бұған қоса мұнда қайта өңдейтін кәсіпорындар жоқ. 446 адам жұмыссыз қол қусырып отыр. Тек жалғыз ғана шаруашылық қой өсірумен айналысады. Құмар Ақсақалов ауылдың бар әлеуетін пайдалануды міндеттеді. Бұған қоса алқаптарды әртараптандыру жұмысын жүргізу қажет. Биыл мұнда тек дәнді дақылдар себіліпті. Тағы аймақ басшысы өзін-өзі жұмыспен қамтушыларды бизнеске тарту керектігінде тілге тиек етті. Бірақ округ тұрғындары мемлекеттік бағдарламаларға қатысуға құлық танытып жатқан жоқ. Бәрін айтып, кіші жастағы тұрғындарды да естен шығармаған абзал. Дубровинский орта мектебінің жанында Шалғайдан келетін балаларға арналған интернат бар. Государство должно обеспечить вас образование. Поэтому, значит, то, что мы сегодня живем в интернате, мы в интернате должны соответствующие тоже хорошие условия вам создать. Поэтому я и вас решил спросить, какие у вас есть пожелания, что нужно улучшить. Здесь новый телевизор плазменный, компьютеры и новую мебель. Здесь? Да, в интернате. Хорошо, ребят, давайте, я взял это поручение от вас, я его выполню. Ал Ленинский селолық округіндегі үш елді мекенде мәселе деген шаш етектен. Өткен жылы бұл жерден 180 адам көшіп кеткен. Жергілікті билік бұл сұрақты шешу мақсатында қоныс аударышы 15 отбасын жайғастырған. Оңтүстіктен келген ағайын жұмыс істеуге ниет танытып отыр, бірақ мүмкіндік аз. Құмар Ақсақалов Мамлют ауданының әкімі Ерболат Бекшеновке тура бір аптадан кейін тұрғындармен кездесіп, жұмысқа орналастыру жөнінде көмек көрсетуді тапсырды. Бұған аграрийлер де қосылуы қажет. Сельхозтоваропроизводители, ладно, там понятно.
Ауыл шаруашылығы тауар өндірушілердің алға қойған бір жоспарлары бар. Ол енді түсінікті. Ал қалғандар ше, олардың табысын қалай арттырамыз? Осы жағын ойлау қажет. Аудан және округ әкімдері тиісті жоспар құрулар керек. Мен өзім 20 жыл бұрын аудан әкімі болғанмын. Бұның барлығынан өттім. Осы бағытта марымда жұмыс істеңіздер. Ал Новомихайловский селолық округы ауданда үлгі тұтарлық елді мекен. Мұнда 2,5 мыңға жуық адам тұрады. Орташа жалақы 93 мың теңгені құрайды. Облыс әкіміне тұрғындар әлеуметтік дәріханада қажетті дәрі-дәрмектің жоқтығын жеткізді. Бұл мәселе биыл округте тағы бір дәріхана ашылғанда оң шешімін таппақ. Бұдан бөлек аурухананы жөндеу жайы қозғалды. Құмар Ақсақалов бұл сұрақты өз бақылауына алатындығын айтты. Рячуни Кристина Горбаченко, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Теріскелік аграрийлер дәнді және бұршақ тұқымдас дақылдардың 78%-ға жуығын жинап алды. Бүгінгі күнге дейін өңірде 2,100,000 гектар жердегі өнім жиналды. Бұл шамамен 71%. Сондай ақ 3,303,000 тонна ырыздық бастырылыпты. Гектар берекелі әзірге орташалғанда 15,7 центнерді құрап отыр. Астықты жинау көрсеткіші бойынша Жамбыл, Ақжар және Қызылжар ауданының аграрийлері алда келеді. Майлы дақылдарға тоқталсақ, бүгінде 478,500 гектар алқап шабылып, 4,000 гектардағы өнім жиналған. Журналистика қызықты әрі жауапкершілігі зор кәсіп. Бүгін өңір полицейлердің бұған көздері жетті. Жергілікті тәртіп сақшылары қала телеарналары мен газет редакциялардың жұмысымен танысып, тілшінің бір күндік міндетін атқарып көрді. Тәртіп сақшылары ең алдымен мәтіннің өңделіп қабылданатын жері шеф-редакторлардың кабинетіне кіріп, олардың міндеттерімен танысты. Ал мынау әдемі безендірілген студия. Бұл жерде диктор өңір жаңалықтарын тікелей эфирде оқиды. Өз мүмкіндігін бүгін Әсемгүл Әлбаева да байқап көрді. Ішкі істер органдарында 9 жыл еңбек етіп келе жатқан нәзік жанды қобалжыса да мәтінді еш қатесіз бірден оқып шықты. Армысыздар, арнада қорытынды жаңалықтар. Студияда жергілікті полиция қызметінің жол патрульдік полиция батальонының штаб инспекторы Әсемгүл Әлібаева. Полиция қызметі болып жүріп, осы редакцияда істейтін қызметкерлердің қызметін осылай өз көзімізден ешқашан көрген жоқ едік. Енді осы жолы осында келіп, еңбегіңізді бәрін көріп тұрмыз. Бұл жеңіл еңбек емес екен. Бұдан бөлек тәртіп сақшылары мәтінді оқып, дыбыс жазды, монтаждауды көрді. Ал ең қызығы кәсіби тілмен айтқанда блиц жинады. Яғни бір тақырып төңірегінде халықтың пікірін білді. Бұл полицейлер ойлағандай оңай болып шықпады. Здравствуйте. Позвольте вам один вопрос задать. Ну, пожалуйста. Блиц алу біз үшін қиынға соқты. Әр адам құсықпат беруге көне бермейді. Ол үшін дұрыс сұрақ қоя білу керек. Жалпы бәрі қызықты болды. Сондай ақ бүгін тәртіп сақшылары басқа да телеарналар мен газет редакцияларын аралап, олардың жұмыстарымен танысты. Мөлдір Мақшева, Қазбек Арықпаев, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда құқықтық қызмет көрсету орталығы ашылады. Мұнда азаматтарға кез келген құқықтық мәселе бойынша кеңесті білікті мамандар бермек. Сондай ақ келешекте қағаз жүзінде жүргізілетін қылмыстық және әкімшілік істер электрондық формат түрінде де атқарылмақ. Оның тиімділігіне де тілшіміз тарқатады. Жуық арада қаламызда құқықтық қызмет көрсету орталығы ашылады деп жоспарланып отыр. Осында кез келген құқықтық мәселе бойынша жан-жақты кеңес беретін білікті мамандар отырады. Прокурорлар, полиция қызметкерлері, әділет органдарының өкілдері және медиаторлар бір жерде жұмыс істейді. Заманауи орталық толықтай электронды жүйемен жабдықталмақ. Кешен қалалық ішкі істер басқармасы ғимаратының бірінші қабатында орналасады. Қазіргі таңда мұнда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол жыл соңына дейін аяқталып, қолданысқа беріледі. Осылайша ағымдағы жылы құқықтық қызмет көрсету орталығы халық игілігіне ұсынылады. Айта кетсек, осындай мекеме елордамызда маусымның 21 күні ашылған болатын. Сондай ақ жиын барысында электронды қылмыстық іс пилоттық жобасы таныстырылды. Мұнда өтініш жазылғаннан бастап, үкім шыққанға дейінгі барлық материалдарды электронды түрде сақтауға болады. Осылайша қанатқақты жоба тергеу жұмыстарының мерзімі мен сапасын арттырып, құжаттардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Өңірімізде тағы қыркүйектің соңында электрондық әкімшілік іс мобильді қосымшасы жұмысын бастайды. Әкімшілік заң бұзушылықтарды тіркейтін бірыңғай база арқылы полиция қызметкерлері хаттаманы оқиға орнында толтырады. Сонымен қатар заң бұзушы сол жерде төлем картасы арқылы айыппұлды төлеуге мүмкіндік алады. Айта кетсек, тергеуші бір жыл ішінде азаматтарға қылмыстық істі тергеу барысына қатыстыру үшін шамамен 2,000,000-ға жуық шақырту жөнелтеді екен. Бұндай қағазбастылықтан арылу мақсатында арнайы құжат енді SMS арқылы жіберілмек.
Тоғжан Ақмағамбетова, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Қазақ алфавиті латын графикасына 2025 жылы көшеттеп жоспарлануда. Кеше парламент мәжілісінің отырысында қазақ әліпбиінің латын графикасы негізіндегі нұсқасы ұсынылды. Жоба авторларының айтуынша, жаңа әліпби 25 әріптен және 8 диграфтан тұратын болады. Яғни қазақ тілінің төл дыбыстары қосарланған әріптермен берілмек. Солтүстік қазақстандықтардың айтуынша, бұл бастама мемлекеттік тілді дамытып, оны жаңа деңгейге көтереді. Осы әліпбидің нұсқасына мен көңілім қонды. Неге? Себебі әліпбиде басы артық әріптер жоқ. Біріншіден, екіншіден біздің жаңалпы басқа да түркі тілдес елдерде пайдаланып жүрген ноқаттар, әртүрлі диакритикалық таңбалар, әртүрлі апострофтар қолданылмайды. Міне осындай қиындықтардан өтіп біздің жаңағы ғалымдарымыз ең бір оңтайлы әліпбиді ұсынды деп айталам. Қазақ тілі латын графикасына ауысады деген ойды мен 100% қабылдаймын. Біздің мемлекетіміз қазір қолдап жатыр, енді қоғам қолдау керек. Сондықтан біздің қоғам түсіну керек, қазіргі арада біз мықты мемлекет болу үшін экономика жағынан, әлеуметтік жағынан, саяси жағынан біз расында да осы арқылы біз тезірек осы барлық жаңалықтарға легіп кетеміз деп ойлаймын. Қазір өзі шағын жарнама, ардамыздан алыстамаңыздар. Қазақстандықтар қонақжай халық екені белгілі. Өте қонақжай. Ең қонақжай халық. Әрине, сіздерге осы жағдай таныс шығар. Таршылық. Қазградстрой компаниясы бұл мәселені шешеді. Және өз тұтынушыларына еркін жоспарланған кең пәтерлерді ұсынуды. Қазақстандық жан енді таршылық көрмейді. Әр бөлменің ауданын өзіңіз анықталыңызда, жайлылықпен қонақ қабылдаңыз. Қазградстрой. Дәстүрлерді сақтай отыра. Хабарымыз жалғастырамыз. Петропавлда екі көпірге күрделі және орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Міне осы себепті автокөліктер облыс орталығына айналмалы жолмен кіруге мәжбүр. Есіл өзен арқылы өтетін нысанды қалыпқа келтіру қазан айының басында аяқталмақ. Ал келесі қолданысқа қашан тапсырылады? Толығырақ жұмыс барысын байқап қайтқан әріптесім әңгімелейді. Қалаға кіреберістегі көпірде қазір қайнаған жұмыс. Бүгінгі күнге дейін мұнда қажетті бағаналар орнатылып, тіреуіштер қойылған. Енді көпірді кеңейту мақсатында топырақ үйі шаралары жүргізіліп жатыр. Ауа райының қолайсыздығымен пойыздардың жиі жүруіне қарамастан, үстіміздегі жылға жоспарланған жұмыстардың 50% орындалған. Көпірдегі автомобиль жолының бір жолағын қыркүйек айының басында қолданысқа тапсыруымыз керек еді. Алайда көпір астынан пойыздардың жиі өтуіне байланысты кейбір кедергілер туындады. Сол себепті Ресей темір жолдары компаниясының басшылығымен пойыздардың жүру кестесін келісіп алды. Қазір жөндеу жұмыстары жоспарға сай жүріп жатыр. Қазан айының ортасында көпірдегі автомобиль жолының әзірге бір жолағы пайдалануға берілмек. Бұл жіңішке жол арқылы автокөліктер қалаға жұмысшы кентіне апарар айналма жол арқылы емес, тура кіріп шығалатын болады. Ал нысандағы жөндеу жұмыстарын толығымен аяқтау 2018 жылдың қарашасына белгіленген. Бірақ Рязанов атындағы нөмір 25-ші көпір құрылысы отряды серіктестігі көпірді келер жылдың маусым-шілде айларында тапсыруды жоспарлап отыр. Негізі бұл мақсатқа ел қазынасынан 1,258,000,000 теңге қаражат бөлінген екен. Оның 900 миллионы үстіміздегі жылғы жұмыстарға жұмсалмақ. Жалпы жұмыстарын осы қарапайым жұмыстарының бәрін биыл бітіреміз. Мынасы екінші жағы сияқты. Ал енді мынандай бетон, асфальт деген заттарын көктемде бітіреміз. Вообще мына көпірді біз ноябрь айында бітуіміз керек болатын 18-ші жылы. Ал қазір мына жоспармен біз алдымен келе жатырмыз орындап. Ал мынау Есіл өзені арқылы өтетін көпір. Бұл нысанда тамыздан бері орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Медгер елордалық мастерген жауапкершілік шектеулі серіктестігі.
Бұл көпірдің ескі асфальт жабына алынып, жаңасы төселмек, бетон тақталар ауыстырылмақ. Нысанның аралық құрылымдарында сырлау жоспарда бар. Аталған көпірдегі жөндеу жұмыстары қазан айының басында аяқталмақ. Мөлдір Мақшева, Саят Ермек, Азбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Қыстың қамын жазғанда, әдетте көпқабатты тұрғын үйлерді қысқа дайындау мамыр маусым айларында басталып кетеді. Өйткені көз ашып жұмғанша жаздың қалай өте шығатынын білмей қаламыз. Облыс орталығында биыл қазанның 10-ы жылу беріле бастайды деп жоспарланып отыр. Алайда әлі күнге қаладағы мыңнан астам көпқабатты үйлердің тең жартысын ғана қауырт маусымға дайын деген құжаты бар. Жалпы тиісті жұмыстарды қалай жүргізу қажет? Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл Украинская көшесіндегі 215-ші үйдің жертөлесі. Эталон серіктестігінің сантехниктері баспананың құбырларын тексеріп, жылу тарату желілерін жуып шайу жұмыстарын жүргізуде. Сейчас мы промываем систему отопления. Жылу желісін ағын сумен 6-7 рет шаямыз. Соңғы рет ағызғанда ішін жуған су мөп мөлдір болып шығуы тиіс. Манометрдің тілі су қысымын 6 деп көрсетіп тұр. Бұл нормаға сай. Бұл үйде 9 подъезд бар, сәйкесінше мынадай 4 желі элеватор жұмыс істейді. Осы арқылы 9 қабатты үйге таратылатын жылу қадағаланады. Бұл оны басқаратын қос білдегі ауыстырылған. Келесі жылдары біртіндеп өзгелері де жаңартылмақ. Қазір мамандар үйдің қысқа дайындығын тексеріп болып қалды. Бұл қызмет үшін төленетін ақшаны барлық 114 пәтердің тұрғынынан жинап алу қиынның қиыны дейді пәтер иелері кооперативі төрайымы Лариса Винокурова. Есть такие, которые у нас годами люди не платят. Бізде жылдап ақша төлемейтін тұрғындар бар. 100 000 жетіп қалған қарыздарын тек сот арқылы өндіріп аламыз. Бұл қысқа дайындықты қыркүйекте бірақ бастап отырмыз. Бұған дейін шілде тамыз айларында жүргізетінбіз. Қазір мамандар жұмыстарын аяқтап қалды. Жуық арада қысқа дайын деген құжатымызды аламыз. Облыс орталығында қауырт маусымға немқұрайлы қарамайтын осындай үйлер баршылық. Бірақ әлі де болса қыстың келуіне асықпайтындар көп көрінеді. Петропавловда 1061 көп қабатты тұрғын үй бар. 11-ші қыркүйекке дейін оның 515-інде құбырдың беріктігі тексеріліп, жуып шаю жұмыстары жүргізілді. Жылыту маусымының басталуына аз уақыт қалды. Сондықтан барлық пәтер иелері кооперативі төрағаларынан қысқа дайындықты жүргізулерін сұраймыз. Петропавлда көпқабатты тұрғын үйлер қысқа әзір екендіктері туралы құжатты 10-ші қазанға дейін алып үлгерулері керек. Себебі дәл осы күні қалада жылу беріледі. Ақбөпе Тәңірберген, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар әкелсін. Амандықпен жүздескенше.